Сәлем достар, сендермен Жасик. Бүгін сендер керемет видео тусардым. Каналға жазылғандар және соңына дейін көріңдер, қызық болады, уәде беремін. Ал енді бастайық. Бұл әлемдегі ең кішкентай сәлемдеме еді. Оны 5,5 мың есе үлкейтіп қарасаңда, курьер алушының мекен-жайын әрең ажырататын. Бірақ одан да сорақысы, жеткізу керек болған ғаламшар мүлде бос сияқты көрінді. Ол білмеді, табанның астында тұтас бір қала бар екенін. Оның бір ғана қадамы қаланың жартысын қирандыға айналдырды. Тірі қалғандар мұны өзге ғаламшарлықтардың басы кіруі деп ойлап дүрбеленге түсті. Өмірін қатерге тігіп, тележурналист тікелей эфир жүргізіп жатқан, бірақ сөзін аяқтай алмай қалды. Үстінен алып табан басып өтті. Кенет курьер тоқтап қалады. Төменнен әлдебір дауыстар естілгендей болды. Бірақ ол мән бермей, алушыны іздеп әрі қарай жүре берді. Жолындағының бәрін талқандап бара жатыр. Бір қадам, бір аудан жоқ болады. Байланыс кенет үзілді. Курьер ғаламшардың басым бөлігін тез аралап шықты. Алайда алушыны таба алмады. Ал оның тастап кеткен бос бөтелкесі жаңа апатқа себеп болды. Құлаққап таққан алушы абдырап артына бұрылды. Кітабын тастап қаша жөнелді. Қорыққаннан велосипедке мінгісі келген, бірақ оның құлыптаулы екенін көрді. Бар күшімен жүгіріп, есігі ашық тұрған көлікті байқап ішіне отырды. Бірақ от алдыра алмады. Жанармай құймақ болғанда домалап келе жатқан бөтелке оны шошытып жіберді. Ол пистолетті тастай салып қаша жөнеледі. Дәл осы сәтте курьер алушының нөмірін терді. Тұтқадан құлақ тұндыратын айға естілді. Қашып бара жатып, алушы көшедегі экраннан көрсетіліп жатқан тікелей эфирге алаңдап, аяғына қарамай сүрініп жерге құлады. Қауіп таяп қалған сәтте бөтелке кенет тоқтайды. Курьер оны табанымен басып, ашық қаршыға теуіп жіберді. Алушы да бөтелкемен бірге ұшып кетті. Осы уақытта ғаламшардың қарулы күштері жиналып, курьерге шабуылды бастады. Бірақ ол тек аяғының үсті қышығанын ғана сезді. Қасып қойып, кемесіне қайту үшін пультін шығарады. Ұшар алдында сәлемдеме туралы мәліметті тағы бір тексергісі келген, бірақ оның жоғалып кеткенін байқады. Барлық жерді тінтіп шықты, ештеңе таппады. Ақыры біраз ойланып, тапсырыс жеткізілді дегенді бастады. Көңілі жайланып ұшып кетті. Кеме әуеге көтерілген сол сәтте ғаламшар бетінде аман қалғандардың қуанышты айқайы естілді. Бірақ келесі секундта қозғалтқыштың жалыны бүкіл ғаламшарды күлге айналдырады. Нәтижесінде ол ғарыштық тозаңға айналды. Ал әлгі алушы бөтелкенің үстінде тұтас бір ғаламшардың құнына болса да, кешіккен сәлемдемесіне ақыры қол жеткізді. Түннің қақ ортасында еденде қанға боялған аяқ іздер пайда болды. Кенеттен бір құбыжық қыздың төсегінің жанынан баяу өтіп бара жатты. Сол сәтте Софи селк етіп оянып кетті. Ол едендегі қауырсынды көтеріп қарап үлгергенде, қауырсын көз алдында ғайып болды. Бірдеңені сезген Софи шам алып, оның әлсіз жарығымен қан іздерінің соңынан ерді. Баспалдақтағы қанды іздер адам шошырлық еді. Ол іздер тікелей Хаулдың бөлмесіне апарды. Софи уайыммен ішке кірді, бірақ бөлменің үңгірге айналып кеткенін көрді. Ол батылдық танытып, ішке тереңдей түсті. Кенет алдынан екіге айырылған жол шықты. Бір қабырғада абыроймен дақты бейнелейтін белгілер ілулі тұрды. Ал екінші қабырға толығымен ойыншықтармен көмкерілген еді. Софи Хаулдың шынайы арманы қайсы жолда екенін түсінді де, ойланбастан дұрыс бағытты таңдады. Үңгірдің соңына жеткенде, қауырсынға оранған бір құбыжық пайда болды. Бұл сенсің бе? Ауыртып тұрма? Не болып жатқанын айтшы, деді Софи. Хаул кетуін бұйырды. Жоқ, мен кетпеймін. Мен сені басындағы қарғыстан құтқаруға көмектесемін, деді Софи. Хаул оған, сен өз қарғысыңды да бұза алмайсың дейді. Сен түсінбейсің. Мен сені жақсы көремін, деді Софи. Кеш қалғанын айтып, Хаул кетіп бара жатқанда, Софи қайтадан қарт кейіпіне енді. Келесі сәтте ол төсегінде селк етіп оянды. Мұның бәрі түс екен. Сол кезде Кальцифер Софиға келісімді бұзуға уақыты таусылып бара жатқанын еске салды. Бірақ Софи олардың арасындағы келісімнің нақты мәнін түсінбеді. Басқа амал қалмаған соң, ол ой жинау үшін қамалдан шығып кетуге шешім қабылдады. Барлығы оянған соң, Софи топты апатқа ұшыраған ұшақты шығарып алуға жұмылдырды. Жылжытыңдар деп ашуланған Софи ұшақты теуіп жібергенде, күтпеген жерден ол бірден қозғала бастады. Көп ұзамай ұшақ өздігінен көтеріле ұшып, тура Марклға қарай бет алды. Абырой болғанда жолын үлкен тас бөгеп, ұшақ толықтай қирап қалды. Аты қамал болғанымен, қозғалмалы қамал шын мәнінде темір терсектің иіндісі ғана еді. Ас ішетін кезде Софи жапан дала мыстанын сәбидей бағып қақты. Ол бұл кезде барлық сиқырлы күшінен айырылып, қарапайым адамға айналған болатын. Сондықтан Софи бұрынғы өкпе назды ұмытып, оған қамқорлық көрсетуде. Біраздан соң Хаул жуынып шығып төменге түсті.